My friends! Қалайсыңдар, достар? Бүгінгі видео, достар, өздеріңіз тақырыбынан және обложкасынан көргендей, бүгінгі видео, достар, бүгін менің кешкі рутинам деген видео болады. Яғни мен қазір кешке таман не істейтінімді барлығын көрсететін боламын. Так что менің каналыма лайк басып, тіркелуді ұмытпаңыздар. Ал мен видеомды бастаймын. Кстати, сіздер, достар, Сидюка каналындасыздар, сондықтан да менің осы каналымдағы видеоға, каналымда, дұрыс, иә, каналымдағы видеоға лайк басып және просмотрды көбейтуді и тағы не айтамын, тіркелуді ұмытпаңдар. Сол, достар, мен қазір енді өзімнің кешкі рутинамды көрсететін боламын. Ал сендер міндетті түрде тіркеліп, менің каналыма лайк басуды ұмытпаңыздар. Точнее, менің каналыма тіркеліп, осы видеоға лайк басуды ұмытпаңыздар. Короче, достар, мен қазір ең алдымен мына тұрған кухняны жинаудан бастаймын. Да, мен қазір сендерге осы бардакты көрсететін боламын. Ал қазір мен осыны жинаймын. Достар, сіздер осы видеоны ауыстырып жібермей, соңына дейін қараңыздар. Ал мен қазір осы жақта деп емес, тайлымсқа қойып жинастыратын боламын. Короче, достар, мен біттім, ыдысымды жуып. Вот, и енді мен не істеймін? Менің кешкі рутинымда бір ғана ереже, ол ыдыс табақ жуу, ыдыс табақ, ыдыс аяқ жуу. Мен біттім, ал енді не істеймін? Думаем, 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 білмеймін. Мен енді, достар, ойланып ойланып, қазір мамалардың қасына баратын болып шешім қабылдадым. Ал енді соған бізде get ready with me болады. Қазір біз киінетін боламыз. Let's go! Короче, менде осындай екі одежда бар. Бірі такой скимс, скимс па, сондай, и екіншісі осындай шалбар. Қазір осыларды енді примерить ететін боламыз. Бұл, достар, менде, короче, осындай бір стиль шықты. Қазір көрсетемін. Камера қисықтаған жоқ па? Ай, сәл үлкендеу. Короче, вот менде осындай образ шықты. Енді шашымды турлайтын боламын. Соны қазір тарап келемін. Бұл, достар, вот, достар, мен шашымды осылай істеп алдым. Менде қазір макияж, макияж істемеймін, потому что мен қазір көшеде жүрмеймін. Мен қазір сразу резко мамалар қай жақта отыр, сол отырып алғанда қай үйде, сол үйге баратын боламын. Ал let's go! Мен дайынмын, дым боянбаймын вообще, крем де жоқ. Қазір мен баратын боламын. Короче, достар, мен бармайтын болдым. Вот қазір енді мен үйдемін. Арт жағым бәрі шашылып жатыр, не обращайте оған внимание. И мен вот тұрмын, переоденемся. Қысқасы, достар, бұл видео бізде облом видео болды, потому что мен шығам деген жағыма шыға алмай, барам деген жеріме бара алмай, быт болып кетті. В общем, сол менің міндетім только үйде отырғаны болып тұр. Мына жақта бізде апа жатыр. Короче, осындай такой. Күшті болып тұрмын. Бірақ мен боянбадым, бір жақсысы. Қазір макияж сүртпей болмаймын. Енді біз қазір үй киімімізді киетін боламыз. Потом уже телефон көріп, спать будем. Вот, киінеміз. Та-дам, достар, мен уже үй киімді киіп алдым. Енді, достар, осымен біздің видео аяқталды. Егер де осы жерге дейін көрген болсаңыздар, міндетті түрде менің каналыма лайк басып, тіркелуді ұмытпаңыздар. Ал менің осы видеом аяқталды, яғни облом видеом аяқталды. Және, достар, бұл менің каналымдағы алғашқы видео болғандықтан, лайкке кіргізіп жіберіңіздер. Енді дальше қандай видео түсірейін, соны комментарийға жазып кетуді ұмытпаңыздар және лайк пен подписканы да ұмытпаңыздар. Ал мен видеоны аяқтайтын боламын. Всем пока.